بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وطقا وعملا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بز التسخيل الضروري أه... لمسائل القدوري فيخ كتاب مزدى في كتاب نقدر رجال رمز <applause> نجاسة الماء وطهارتها صدن нәжіс болуы және де оның тазалануы деген тақырып сұрақ яғни су бір нәрсе түсу арқылы ішіне нәжіс бола ма су деген сұрақ нәжіс болады иә бәрекелді оған тоқталайық жалпы алла субханала тағала суды не ғылып жаратты таза және де тазалаушы қылып жаратты таза тазалаушы таза дегеніміз не екен таза дегеніміз ол ә, сіз нәжісті кетіре аласыз сонымен жуып ал тазалаушы деген сіз бойыңыздағы дәретсіздікті кетіре аласыз яғни мағынауи нәжісті кетіре аласыз енді бірақта су Етіна джесу. не істейді екен нәжістенеді екен кейбір кезде өз судың өзі де нәжіс болып кете алады екен қалай қашан яғни егер де сол судың ішіне нәжіс түсетін болса ол аз болсын су немесе көп болсын бәрібір нәжіс түсті ма не болады екен иә yeah. ол нәжіс болады деп жатырй себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деп бұйырды пағамбарымыз сааху алейхи ассалам нәжістен суды тазастауға, су, нәжістен суды қорғауға бұйырды хадистерінде ол және не деп айтты пайғамбар яғтасилу былай деп айтқанайтқан yani, де яғни не деп жатыр пайғамбар салам тыйым салып бізге сендердің біреулерің дәретсіз кіші дәрет сындырмасын дейді яғни тоқтап тұрып тұрған суға ана тоқтап тұрған дейді ғой жиналып қалған су болады ғой бір жерде шалшық болады сондай тұрып тұрған суға не істемесін дейді ақпайтын тұрып тұрған суға кіші дәрет сындырмасын және де кейін ол жерден ғұсыл алмасын дейді яғни ғұсыл алуға жарамайды ол жерден тұрып тұрған су шалшық немесе ақпайтын су да немесе жаңағындай бір цистернаның ба бі, сондай жаңағыдай ішінде тұрған су Месі жаңында бассейн, хаус сияқты бассейн болуы мүмкін. Соның ішіне дәрет сындырмасын өткіштер еді. Енді арғарай, пайғамар ұсым тағыда бір қадесіне байды айтады. Еді астай қызы ахаду наумихи, егер де сендердің бір өлерін, ұйқыдан оянатын болса, фәлі яғмес ядаху фил ина. Хәтті яғсиләхен сәләсін қолын жумайынша үш рет ыдысқа салмасын дейді көрдіңізб яғни қол нәжіс болып қалуы мүмкін да өйткені негед ол айтып жотырөйткені ол адам білмейді ғой дейді қолы қай жақта түнегенін білмейді ғой дейді түсінікті ғой ол қол бұттың ортасында түнеді ма жаңағыдай басқа жерде түнеді ма сондықтан адам баласы ұйықтап жатқан кезде жауап бермейды ғой өзінің жаңағыдай не істеп жатқандығына мысалы байқайсыздар й отырып бір жерін дыр дыр етіп қасып жатады да мысалы бірақ оянған соң сұрасаң білмейді мысалы Ө, қой қ ондай болған жоқ деп қояды сол себепті ә, пайғамбар айтып отыр қай р жаңағыдай түнегенін қолы білмейді ғой дейді енді ол нәжіс болып қалуы мүмкін мысалы сіз үлкендердіке отырдыңыз бірақ жумадыңыз да мысалы соз ұйықтап қалдыңыз адам баласы жаңағыдай сол ыыы қолы сол жақта ұйықтап қалған болса егер сол жерде түнеп шыққан болса қол онда қол әрине ол нәжіс болады ал сөйтіп ояна салып жаңағыдай суға ыдысқа салатын болса ол ыдыстағы суды нәжіс қалады. көрдіңіз ба демек су нәжіс болады екен бұл хадистен түсінетінбіз Енді, егер нәжіске жаңағы нәжіс судың ішіне түсетін болса онда ол сумен дәрет алу да ғұсыл алу да жарамайды түсінікті тоя сұрақ келесі енді мынандай сұрақ егерде нәжіс бір тоқтап тұрған шалшық көлшік немесе соның ішіне нәжіс түсетін болса иә онымен дәрет алуға байланысты фақих ғұламалар не деп айтты деген сұрақ оған жауап беретін болсақ қандай көлшік деп жатыр бұл жерде үлкен көлшік тоқтап тұрған су менде де бұл жер тоқтап тұрған суға ғой емес бірақ үлкен дейді енді үлкеннің мөлшерін сипаттап жатыр бізге ол соншалықты үлкен дейді бір тарапын бүйтіп қозғайтын босаң, судың yeah, суды екінші тарап қозғалмайды дейді толқын болмайд бармайды толқын болып бар жаққа дейін соншалықты ол үлкен деп айтып жатыр ғой онда егерде сол екі жаңағы үлкен көлшіктің бір жақ тарапына нәжіс түскен болса онда сол судың сол көлшіктің келесі тарапынан дәрет алуына рұқсат дейді өйткені о үлкен иә ондай да мөлшер бар сосын ары қарайөйткені бізге көрініп тұрған нәрсе не нәжіс келесі тарапқа бармайды өйткені толқын бармаған себепті сіз қозғалған кезде ол нәжіс те ол жаққа бара қоймайды сол себепті ар жағынан нәжістенген жоқ әлі таза су сол үшін дәрет ала беруге болады деген түсінік шығады иә либудихи не себепті нәжіс яғни нәжіс түскен тарап жаңағы дәрет алатын тараптан алыс болған себепті нәжіс жетпейді бұл бір өлшем бірақ екінші өлшем бар тұрып тұрған суды өлшеудің ол ә, не болу керек дейді он зирақ болу керек дейді он да он зира он да он шынтақ болу керек дейді о он шынтақ дегеніміз ол 5 метр екі шынтағың бір метр болады мына бір шынтақ қой екеу екі бір метр болады сонда 5 метр бес метр түсінікті ғой иә ені де бес метр ұзындығы да бес метр болатын болса жаңағы судың сосын ә, тереңдігі аз дегенде кем дегенде ә, минимум сіз жаңағы суды алған кезде суды алған кезде асты жалаңаштап қалмайтындай болу керек түсінікті ғой иә мынандай болмау керек та бүйтіп алған кезде асты жалаңаштап қап кейін барып су жиналатындай болмау керек сіз алған кезде асты бәрібір жаңағыдай астында су тұратындай болу керек түсінікті ғой иә примерно мынандай болу керек қой осындай шамамен осындай алған кезде асты ашылмайды ғой асты ашылып қалмайды бәрібір міне осындай ол кем дегенде одан көп болса бола береді бұл сондай суда да бір тарапына нәжіс түсетін болса екінші тарапына дәрет ала беруге болады бұл өйткені үлкен су болып есептеледі түсінікті иә бесте бес метр кем дегенде келесі сұрақ ал енді нәжіс түскен ағынды судың үкімі не дейді ағынды су ағып жатқан өзен бұлақ ағып жатыр бірақ нәжіс түскен да ол жергеу жоқ жоқ жоқақ бұлақ сияқты бұлақ ағып жатыр жаңағыдай сиырдың тезегі жатыр да ішінде немесе біреу келіп жаңағы шаптырып кетті сол жаңағы бұлаққа сіз сол жерден дәрет ала аласыз ба ала алмайсыз ба деген сұрақ қой л жарайды ары жағынан шаптырса су ары жақа ағып жатса белгілі ғой ана жақ таза екендігі бірақ су былай ағып жатыр да ана жақтан шаптырған ғой біреу көрдіңіз ба ол келеді ғой бері қарай енді сізде күмән болып тұр да бірақ мынау қалай болады бірақ ағынды су болаы ма оа дәрет алуға болмайды ма кент кішкене күт күтсең жәкез сізге сізге күтсек сіз бір күн күтесіз ғой деп қы сондықтан да күту деген қанша уақыт ол да қиындау қиындауда енді жауабына келетін болсақ ол судан дәрет алуда ғұсыл алуда рұқсат дейді қашан егер де сол нәжістің судың бойында судың ішінде көрінбесе нәжістің әсері нәжістің әсері көрінбеген болса онда ол сумен дәрет алу керек болады түсіндіңіз Яғни өйткені өйткені себебі судың ағынымен ол нәжіс бір орнында тұрақтамайды ол ағып кетеді жайылып кетеді дегендей ғойиә душ түсжатыр душта душтың ішінен ба жоқ душта өзіңіз ол одан кейін одан аққан сумен дәрет алуға болмайды же жатқан иә ол ол бөлек тақырып негізі ол бөлек тақырып оған келеміз иншалла кейін енді келесі сұрақ яғни судың ішінде бір хайуан өліп қалды ол суды бұза ма бұзады иә қандай хайуан болса да иә өлсе болды мұтлақ па абсолютті түрде ма әлде арасына бөліне ма манандай хайуандар болса мынандай хайуандар болса деп болды и бітті иә сонда иә қазір онда жауабын толайық иә дейді бұзады дейді Әй қандай бойында қан ағынды қаны бар хайуан өлуі ол суды бұзады дейді суды нәжіт қылады бойында қаны бар ағынды сіз өлтірсеңіз сол хайуанды бойынан не шығады қан шығадыкәні яғни ол құс болсын немесе бахима немесе хайуан болсын түсіндіт бар ғой қан бар ондай мысалы өліп қалатын болса судың ішінде ол су нәжіс болады иә ал судың ішінде өмір сүретін хайуан өліп қалуымен су нәжіс болмайды мысалы судың ішінде туылып судың ішінде өмір сүретін хайуандар бар балық қазрсәмә мысалы не бақа суда жүзетін суда өмір сүретін сосын теңіз шаяндар бұл хайуандар өлумен су нәжіс болмайды түсінікті ғой иә сондықтан барлық хайуан емес екен да қаралады ма, Сол сияқылды, су нәжіс болмайды қандай хайуанның өлуімен бойында қаны жоқ жоқ суда емес құрлықта өмір сүретін хайуандар ғой бірақ бойында қаны жоқ хайуандар болса ағынды қаны жоқ бар езіген кезде шығады бірақ ағынды емес та ол жаңағыдай баузаған бауза, кезде қан шығатындай емес ол мысалы қандала сияқлды нда шыбын шіркейлерді де да хайуан деп жатыр бұл жерде түсінікті ғоәыын шыбынды езсеңіз ішінде қан шықпайды ғой мысалы сона түсінікті ғой шыбын қандала сияқлты ұсақ ұсақ шіркейлер оларды мысалы суға түсіп өлетін болса ол су нәжіс болмайды одан түсінікті ғой Ақроб, немесе шаян жерде жүретін шаянды да суда өлетін болса не болмайды дейді нәжіс болмайды келесі тақырып нәжіс түскен егерде нәжіс түсетін болса құдықтың ішіне ол құдықты қалай тазалаймыз соған тоқталайық сұрақ ма тахир. біз жалпы алдында сендер айтындар деп атыр. біз алдында келтіргенбіз құдықтың суы таза дегенбіз солай ғой құдықтың суымен дәрет ала беру болады Енді, ендіенді ішіне нәжіс түсіп кету ықтималдығы бар иә болады ғой ондай жағдайлар ішіне нәжіс түсіп кетуі мүмкін дейдіяғни сол нәжісті тазалаудың сол жаңағы құдықты тазалаудың қандай жолы бар деп жатыр нәжісті нәжісті қалай нәжістен қалай тазартамыз құдықты қырық ек қырық шелек иә көлеміне қарай бәрекелді Бірінші жауап біріншісі егерде құдыққа нәжіс түсетін болса және де оның ішінде адам қайтыс болатын болса түсінікті ғой нәжіс түссе нәжіс болды бәрін шығару керек немесе адам қайтыс болса ішіне түсіп немесе ит түскен болса немесе қой түскен болса иә өлген болса соның ішінде аумә шәба және де соған ұқсайтын дене бітімді иә жасама яғни дене бітімі үлкен дене бітімді хайуандар түсетін болса сөйтіп қайтыс болатын болса не болады яғни сол кезде иә нәжіс жаңағыдай құдықтың ішіндегі судың барлығы толықтай шығарылады дейді сөйтіп тазарат деп жатыр су түсінікті ғой егер де сол хайуанның ішінде ә, жаңағы құдықтың ішінде кептер өлетін болса түсіп кетіп немесе тауық көлемдері түсінікті ғой осындай ғана көлемді ә, немесе синар дейдіжаңа мысық ә, немесе ә, соған ұқсайтын дене бітімді хайуандаруих онда оның ішінен тазаланады қанша челек су? Су. Дейді? шелек су алынады дейді қырық шелек су қырық шелек су мынандай денедегі тауық тектес мысық би яғни міндетті түрде қырық шелек алыну ал, мұстахаб тұрғысынан елу шелек алынады дейді елу шелек алған жақсырақ енді үшінші егер де ішінде сол құдықтың ішінде тышқан өлген болса түсінікті бі ғой дене бітімдер немесе торғай сол дене сол бейнедегіе соған ұқсайтын сол тек сол бейнеде жаңа сол дене денемен жаңағыдай сәйкес келетін бір көлемдегі хайуандар өлетін болса және де сол кезде құдықтың ішінен жиырма шелек шығарылады деп жатыр түсінікті жиырма шелек шығарылады енді міндетті тұрғыда міндеттіде міндетті жолда ал енді 30 рет шығару ол мұстақап болып الميت لم يمتفق алдында бар бар ғой ол Хайван түсіп бірақ жай ғана өлген болса әлі жаңағыдай ісінбеген әлі денесі атырап кетпеген ситуацияны айтып қырық шелек ә, судың барлығы шағады қырық шелек жиырма деп жатқанымыз сол ол өліп бірақ шірім езілмеген әлі ыдырап кетпеген жағдайға қатысты ал енді егер де ісініп немесе ыдырап кеткен болса ол кезде біз хайуаннң кішкентай ма үлкен ба деп қарап тұрмаймыз су барлығы шығарылады тіпті торғайдың өзі түсіп ісініп кеткен болса болды ол судың барлығы шығарылады е торғай ісіп кеткен екен ол жиырма шелек деген нәрсе жоқ түсінікті ғой бар. иә yeah. барлығы толықтай шығарылады деп жатыр келесі сұрақ ал енді сол құдықтан суды шығару кезінде қандай шелек есептеледі яғни біз қырық шелек жиырма шелек деп жотырмыз ол қандай шелек ол мынандай шелек па жоқ әлде кішкентай шелектере ма әлден ойыншық ойыншық шелектер ма кішкентай мысалы қандай шелек деп жатыр ватт, да де соған сұрақ жалпы құдықта қолданылатын әдетте қолданылатын орта көлемдегі шелек деп жатыр түсінікті ғой сол шелекпен есептеледі сұрақ тағы да яғни кейде кішкентай шелек орта деңгейдегі шелек жоқ үлкен шелек бар мысалы

шелектен жаңағы он шелек сиятын болса жаңағы үлкен шелекке ондамысалы жаңағы анау тышқан құс жаңағы мет тышқан торғай түсіп кетіп өлген кезде шығарылады ғой су неше шелек шығарушы еді жаңажими жиырма дедік қой иә ондай кезде сондай он uh, шелек сиятындай бір шелек болса онда екі шелек қылып шығара салаы шығара саласың дейді yeah. ал мұстахаб тұрғысынан үш шелек шығара саласың дейді иә түсінікті ғой иә сол жиырма шелек жаңағы отыз шелекке сай келедід және ке uh, айна далуан, ма, иза ау де uh, кішкене үлкенірек uh, кептер сияқылды, тауық сияқты мысық сияқылды, хайуан өлген болса судың ішінде онда қырық шелек шығарылатындай көлемде төрт шелек қана шығарылады дейді егер сол үлкен бір шелек он шелекке татитын болса жақсы енді пайда алатын пайда -хайс, қараңыз енді құдықтың ішіндегі барлық суды шығару керек бізге ал енді ол құдықтың ішіндегі барлық су шығарылғандағы мақсат қандай яғни біз қашан оны білеміз толық то, жаңағы су шығарылғандығын алып жатырмыз алып жатмыз қашан тоқтаймыз біз қашан деп атыр? Яғни, ла жатыр Сіз шелекті салып батырып алып жатқан кезде шелек полный шығып жатыр ғой су болып су азаяды ғой ішінде сіз енді салып тартып алған кезде шелек толмай қалса толмай қалса енді асты уже аз қалды да мынандай ғана жер қалды мысалы мынандай ғана су қалды ішінде алмайды ғой дұрыс онда шелек толмай шыққан болса жарты шелек болып мысалы онда болды ол құдық толықтай тазарған болып есептеледі дейді түсінікті толық бір қасық су қалғанға дейін бүйтіп отырмайсың да шееккеі былай түсінікті ғой иә шелек толық алмай қалды ма болды сонымен тоқтатасыз астында кішкентай су болса ештеңе етпейді ә, сұрақ мысалы кейде құдық дейді ішінде көз болады құдықтың кейде иә сен алып жатсаң су шыға береді да түбін көре отыр да ондай кезде не істейміз деп жатыр яғни сен шелекпен суды сайын ол бітпейді таусылмайды ондай кезде біз жаңа айтты қой кеткен жағдайда тоқ су шығарылады дедік ал иә шыға береді шыға береді тоқтай алмайды да сексен дейсіз яғни алған сайын астында су тола береді қалайша тазарады деп жатыр сол құдық құдық жауапегер де сол құдықтың ішіндегі судың мөлшерін қанша мөлшерде су тұр құдықтың ішінде алмай тұрған кезде сол мөлшердегі су шығарылатын болса ол құдық тазарған болып есептеледі енді оның мөлшерін қайданміз білеміз ішінде қанша мөлшерде су тұрғаныноны кімнен аламыз дейді екі әділ және де судан хабары бар екі әділ ә, еркекті еркектің сөзімен аламыз дейді мысалы құдықтан хабар бар адамдар болады кейде сонда екі адам алып келеміз әділетті айтамыз да мына жерде қанша шелек су бар айтыңызшы дейді ол сізге анау бірдеңесін кіргізеді де до конца ана тигізеді түбіне дейін а, осындай метр такынау көлемі осындай демек осындай, осындай осындай шелек бар ішінде су дейді осындай шелек су шығарсаңдар болды дейді жеткілікті дейді да толықтай сол су алынған болып есептеледі деп айтады соның сөзімен тазартамыз деп жатыр енді шайбани абу ханифа ран шәкірті білесіздер иә үлкен майталман абсолюттік мүштәхид деңгейіне жеткен үлкен мықты ғалым шәкірті былай деп айтады ол кісінің риуаяты бойынша яғни осы сияқты құдықтардан дейді 200-ден 300 шелекке дейін су алынады дейді тоқтамайтын су шыға беретін астынан ол кісінің өзінің субъективті көзқарасы енді осыған қатысты дурул мұхтарда былай деп келтіреді яғни мұхаммад рамның келтірген ойы дейді сол жеңілірек деп жатыр yani, әділ анау ғалым кісілерді алып келіп ана жерде қанша су бар деп айтқызбай ақ екі жүз үш жүз селек шығара салған дұрыс дейді екі жүз бен үш жүз серектің арасында астында көз бардың сол дұрысырақ деп жатыр олбірақ та екі әділ адамның сөзін ұстану ол енді ықтият тұрғысынан жақсы дейді ықтият тұрғысынан мұхаммадтың сөзіне қарағанда солардың сөздері кішкене ықтият тұрғысынан жақсы деп жатыр түсінікті ғой иә енді ибн абидин абии былай деп айтады айтадыенді үштілаф. ихтилафтан шығу үшін екі жүз үш жүз деп жаңағыдай біреу үш жүз деп мұхаммадтың сөзін алатын болсақ ихтилафқа түсіп кетуі мүмкін ғалымдар біреулер жоқ екі жүз үш жүз біреу төрт жүз деп айтуы мүмкін сондықтан ихтияттан шығу үшін жалпы жаңағы екі әділ адамның сөзіне тоқталған жақсырақ деп жатыр ыхтият тұрғысынан бірақ мынандай нәрсе сонымен қатар хидаяда хидаяның авторы яғниол кісі былай деп айтады судың мөлшерін білу үшін дейді иә жаңағы құдықтағы астында көз бар оның екі жолы бар дейді бұл абу юсуфтан келген вариант ішіндегі ә, судың мөлшерін білу үшін екі жол бар екен абуюс былай деп айтады бірінші дейді яғни дәл сол құдық бар ғой жаңағы нәжіс түскен О, астында көз бар су шыға береді ала, ала беремін десеңіз енді оның сол құдықтың көлемін білесіз диагональ қанша иә yeah? шеңбер болған болса төртбұрышт болған болса оның көлемі қанша квадратурасы қанша сосын оның тереңдігі қанша судыңиәсон судың, yeah. судың толып тұрған деңгейінен бастап түбіне дейін түбіне дейін қанша метр ғ, су тұр соны өлшеп алып дейді дәл сондай құдықты орды қазасың дейді дәл жанына ор қазасың дейді түсінікті ғой сондай көлемде сондай енінде сондай ұзындықта сосын жана суды шығарасын дейді барлығын сулар шығарылып жаңағы суға құйыла береді түсінікті ғой иә жаңағы орға құйыла береді жаңағы ор толған кезде жаңағы алып құдығын таза ойысып есептеледі дейді түсінікті ғой яғни yani, сол ішіндегі су полностью алынған болып есептеледі ғой былай айтқанда астынан енді су шыға береді бұл, бұл бір, бір көзқарас солай тазаратып жатыр екінші көзқарас жолы тазартудың жолы ябис аха міне соңғы жолын айтып ал енді құдықтың ішіне не істалады деп бір қамыс сабағы ұзын қамыс сабағы тасталады деп отыр до конца түбіне дейін иә немесе жаңағыдай құрғақ бір жіп тасталады құрғақ арқан сосын қай жерге тиеді сол жерді қарайды жаңағда қай жері дымқылданды қай жерге дейін сосын алып шығып метрін есептейді қанша сөйтіп белгісін қояды да сөйтіп қараңыз бүйтеді бір алып бір алыпшығып қарады ғой қанша метр мысалы 20 метр екен жиырма ә, демей ақ қояйық бірақ он метрдей екен судың тереңдігі а құрғақ болған ана жақ дымқыл қолып тұрады біледі ғой енді сол он метр дейік сосын жиырма шерек шығарады ішінен жиырма ширек шығарғаннан кейін қай тағы тексереді қаншаға дейін қысқарды жаңағы ә, арқан арқанның жаңағы несі не? су деңгейі соған қарап есептеп қалған шелекті шығарады анықтайды солай солай жаңағындай де... мысалы жиырма шелек шығарған кезде сегіз ә, метр қысқарып қалды Опа дейді мысалы сонда тағы жиырма ш... шелек шығарсаң қанша болады алты тағы жиырма шелек төрт екі 0 сонда есептеңіз қанша жиырма жоқ жиырма шелектен жиырма шелекті сіз нешеге көбейтесіз жиырманы неше рет неше yeah. рет шығардыңыз 5-ке қанша болады сонда? жүз болады иә сонда қараңыз сіз жүз рет не істеген боласыз жүз шелек шығады екенсіз сол кезде құдықтан енді міне осындай жол арқылы тазарат деп жатыр енді құдай қаласа ары қарай тағы да сабағымызды жалғастыратын боламыз